Сәлем, достар! Бүгін сіздермен Білу керек арнасы. Бүгін сіздерге зор нәрсе көрсетемін. Сіздерге мұғалімдеріңіз эссе жіберсе, егер де эссе жіберсе, сіздер оны Гуглдан іздеп табасыздар, дұрыс па? Содан көшіресіздер. Сол Гуглдан іздеген эссені копировать етіп алып, оны кәдімгі жазған сияқты қылып істеуге болады. Дәптерге көшірмейсің, бәрі телефон арқылы болады. Ол үшін Гуглға кіресің да, Кубай деп жазасың. Қазір көрсетемін. Міне, кірді. Міне, мына жерге керек сөзімізді жазамыз. Міне, қазір бізге кәдімгі дәптерге жазған сияқты қылып істеп береді. Міне, бізге істеп берді. Осыны апайларыңызға жібересіздер. Бұны кәдімгідей, бұны А4 параққа жазын деп жібересіздер да. Егер де кәдімгі дәптерге жазын деп жіберетін болсаңыздар, фотошоптайсыздар. Оны жай ғана дәптердің үстіне қоя саласыздар, болды. Осылай осы жерден копировать етіп аласыздар. Егер осындай шығып жатса, бар ғой, ше, мына жағында не, төбесіне шығасыздар да, міне, мынау X тұр, X басасың, болды. Сонымен болды. Міне, қазір осы жерде копировать, міне, тартылу керек бұл. Егер тартылмаса, скриншот түсіре салыңыздар. Өйстіп түсіріп, апайларыңызға жіберсе болады. Сосын Телеграм бот бар осындай, не, Аватар ру деп іздейсіздер, шығады. Міне, Аватар ру. Не, сөзді жібересіздер, осылай дәптерге, аппақ дәптерге жазып жібереді, А4 параққа. Қазір ол бот істеп жатқан жоқ сияқты, уақыты әлі қосылмаған сияқты. Қазір сіздерге қалай бұны дәптерге түсіру керектігін үйрететін боламын. Гуглдан PicsArt деген тартамыз, бірақ Гуглдан емес, любой нәрседен тартуға болады. Бірақ PicsArттың бұл мендегісі басқаша версиясы, бұндай ақшаға тұрады, ақшаға сатып алған бұны. Бұда бәрі тегін. Play Маркеттен де тартуға болады, бірақ онда көп мүмкіншілік жоқ. Міне, дәптерді түсіріп аламыз, фотоны қоямыз. Міне, бағанағы біз істеген фото. Кесіп алайық, керек жерін кесіп аламыз да, смешать дегенді басып, умножение. Міне, өйстіп апайларыңа жібересіңдер. Қазір сәйкес қояйын. Каналға тіркеліп, лайк басып кетіңдер. Осындай видеолар тағы да шықсын десеңдер, осылай қоя берсеңдер. Басына күнде сондайларды жазу керек болса, сол жерде жаза саласыңдар, сол сайтта. Міне, осылай қойып жібересіңдер. Егер қатты білмей жатса, қайтадан сол түсірген дәптердің үстін басасыңдар да, қайтадан былай смешатқа қойып, не, любой былай қоясыңдар да, бүйтіп қойып қоясыңдар, болды. Болды, осылай. Енді осыны апайларыңа жібересіңдер. Міне, дәл ұқсайды жазбай ақ. Каналға тіркеліп, лайк басып кет. Осындай видеоларды күтсең, қандай видео шыққанын қалайсың, комментарийға жазып кет. Тура сол видеоны мен шығаратын боламын. Ендеше, сау болыңыздар.